Ал кеше Қасым-Жомарт Тоқаев бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерін құттықтап, мемлекет пен қоғамның ортасында алтын көпір болып жүрген журналистердің еңбегін жоғары бағалады. Жылдағы дәстүр бойынша үздіктер марапатталды. Президенттің бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы сыйлықтары мен гранттары осымен 25-ші рет беріліп отыр. Мемлекет басшысының бақ саласындағы сыйлықтарын, гранттары мен алғыс хаттарын президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Дәурен Абаев табыстады. Президенттің сыйлығын біздің әріптесіміз Хабар 24 телеарнасының жаңалықтар бөлімінің жүргізушісі Вера Захарчук талды. Кәсіби мереке қарсаңында Хабар агенттігінің 200-ден астам қызметкері баспаналы болды. Қаланың қақ ортасында орналасқан тұрғын үй кешенінің атауы да Хабар. Үй салынған жер учаскісі агенттікке тиесілі, ал шығынды құрылыс компаниясы көтерді. Пандемияға қарамастан ғимарат небәрі 8 ай ішінде салынып бітті. Нарықта әр шаршы метрі 380 мыңнан саудаланатын пәтерлер қызметкерлерге 270 мың теңгеден сатылды. Яғни бұл нарықтағы бағадан әлде қайда төмен. Процентсіз бөліп төлеумен алғандарда бар. Әріптесім Шынар Асанқызы мереке қарсаңында тілшілік тіршіліктің қазанында қайнап жүрген телеарна қызметкерлерінің бір күндік жұмысына шолу жасайды. Арнаның ішкі асханасында көп көрермен біле бермейтін біраз қызық бар. Франция көш бастап тұр. Енді бұл елдердің білінбейді. Его закрепляют вот такой металлической курсиме или траверсом. Мамандар осыған алаңдаула. Қаз сырас текст осы жерде. Садырхан, Әмірхан, қаз қатырамыз. Ааа, Хабар 24 дегенді. Қазір тағы болмайды. Все хорошо. Статистика осы жерден шығады. Эй! Эфирден сіз көретін репортардың дайын болғанға дейінгі қызығы мен шыжығы осындай. Тележурналистің камера алдында айтар мәтінін 100 қайталап, соның тек біреуін ғана эфирге беретінін екінің бірі біле бермейді. Кейде бір жарым минуттық сюжет үшін бір күнін арнайды, ал бір жарым минуттық сол материал үшін көзге көрінбейтін тұтас команда жұмыс істейді. Камераның салмағы штативпен бірге 15 килограммдай болады. 15 келі камераны күні бойы көтеріп жүру оңай емес, сондықтан операторға қырағылық қана емес, қара күште керек. Оператор деген күннің суығы, жылысына қарамаймыз біз. Кез келген уақытта дайын болу керекпіз, бізге айтат түсіріндер болды. Біз өзіміздің жұмысымызды жасау керекпіз. Сіз көріп отырған дәл осы бейнекадрлер операторлардың еңбегі. Телеоператор болмаса, телеарна да болмаушы еді. Ассалаумағалейкум. Кеттік. Журналистің оқиға орнына елден бұрын жетуі осы көлік жүргізушілерінің арқасы. Қаланың қуыс-қуысын түгел біледі олар. Қай адрес деп отыр, сонда апарамыз. Неше рет шығасыз? 7-8 кейбірде болған не болды. Телеарнада үйлестіруші дейтін қызмет иесі бар. Жалғыз өзі үйдей шаруан атқарады. Әсіресе жаңалықтар қызметіндегі рөлі ерекше. Аптаның 7 күні мен тәуліктің 24 сағатында да олардың мына телефонына тыным жоқ. Бүгін бізде үш түрлі съемка шықты. Қаланың сыртына, мысалы, Макинска, Қосшыға деген сияқты съемкалар шықты. Сол кезде бізде операторлардың саны жетіспей қалады. Менің қазіргі мақсатым сол басқа съемкаларға операторларды уақытымен қою. Телеарна тілшісінің бір түсірілімге бір күнін арнайтынын айттық, бірақ күні бойы жинаған ақпаратын сол күнге эфирге беріп үлгермесе, бәрі бекер. Мұны әсіресе монтаждаушылар жақсы түсінеді, өйткені сағаттап түсірілген видеоны 2 минутқа ықшамдап, эфирге берілетін материалдың нүктесін қоятын да солар. Бір жаңалық үшін бүкіл команда еңбектенеді, сен мына жерде соны 15 минутта үлгермей жатсаң, жұмысыңды атқармаған сияқты болып жаман сезімде боласың. Ал егер соны бәрін істеп үлгеріп, ол эфирден өтіп жатса, бүкіл команданың жұмысы зая кеткен жоқ, эфирға шықты ғой деген үлкен бір қуаныш сезімі пайда болады. Өзің үшін де, бүкіл команда үшін де. Сондықтан ол адреналин былайша айтқанда. Күн сайын адреналинмен өмір сүретіндердің бірі біздегі режиссерлер. Сюжеттің соңғы аялдамасы саналатын эфирдің қожайыны осы кісілер. Олардың мойнында да үлкен жауапкершілік бар. Дайсыңдар ма? Мотор. Монтаждалған видеоны дыбысын өшіріп тастап, оның видеосына қарап, материалдың не туралы айтылып жатқанын білуге болады. Егер соны жеткізген режиссер жаңағы, оның шебер екен түсінуге болады. Режиссердің қызметі оңай деп айта алмаймын. Режиссерге әрдайым ізденіс керек,
шабыт керек. Бұдан бөлік жүргізушінің айтар сөзін ретімен көрсетіп отыратын суфлер қызметі, экраннан берілетін мәтінге жауапты титр мамандары, режиссердің ассистенті дейтінде топ бар. Камера алдындағы қаптаған мына түйменің арғайсы әр түрлі қызмет атқарады. Оның тілін тек осы жандар ғана табалады. Бір кнопкан дұрыс басылмай қалса, эфирге басқаша кетеді. Кейде ол материал түсіп жатады, біз тексеріп үлгермейміз. Сразу эфирге беріп отырып, өзіміз жанымызды шүберекке түйіп отыратын кездер болады. Кейде күліп таламыз, кейде жылап талатын кездер болады. Эфир біткеннен кейін режиссерден сөз еститін кездер да болады. Журналистердің жылдамдығы жедел жәрдем өрт сөндірушіден кем емес. Оқыс оқиға болғанда алғаш боп жететіндердің бірі де солар. Көрерменге шынайы ақпарат жеткізу үшін олар ештеңеден тайынбайды. Су тасқын аймағында тағы басқа жерлерде жүрген кезде бұл жерде жа компьютермен отырып жазатын мүмкіндік болған жоқ, сондықтан барлығын сол жерде сол оқиғаның басында телефонмен де жазып ақпарат таратуға сондай уақыттар болды. Бүгінгі күні әлемнің ірі қалалары мен еліміздің 14 облысы 3 мегаполисінде хабардың құлағы һәм көзіне айналған қырағы журналистер жұмыс істейді. Арасында табан аудармай 10 жыл бойы қызмет етіп келе жатқан тәжірибелі тілшілер де бар. Көп қызықтар болып жатады. Сол қызықтар, мысалы, қиналғаның алыс аудандарға барған кездегі шаршағаның бәрі бір материал эфирден өткен кезде бәрі ұмытылады. Сосын кейін бір қызық телевидение жүрген кезде бір оқиға екінші оқиғаменен қайталанбайды. Енді әртүрлі жағдайлар болып жатады. Сонысы менен қызық. Сондықтан жаңағы істеген жұмысымыз эфирге материал шыққан кезде ұмытылып кетеді. Бақ өкілдерінің болмысын көрсететін бірақ ауыз сөз бар. Журналистиканың жампозы Шерхан Мұртаза айтып кеткен. Журналистер атан түйе секілді дейді. Арқалағаны алтын, жегені жантақ. Бұған алып қосарымыз жоқ. Шынар Асанқызы, Дәурен Жұрқабаев, Жандос Битабаров. Жеті күн.